Құжатта екінші деңгейлі банктер, банкоматтардың, терминалдар мен интернет банкингтің, басқа да қызметтердің үздіксіз жұмыс істеуін қадағалауы тиіс делінген. Шектеу өңірдің қандай аймақта орналасуына қарай қолданылады. Ақтөбе облысы жасыл аймақта. Қазақстан Республикасы азаматтарының өмірі мен денсаулығын қорғау, сондай-ақ халық арасында коронавирустық инфекцияның таралуын болмау мақсатында Қазақстан Республикасының ұлттық банкі және Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің 19 қаңтардағы бірлескен бұйрығы қабылданды. Осы бұйрыққа сәйкес қаржы ұйымдар, ол дегеніміз екінші деңгейдегі банктер, сақтандыру компаниялар, ипотекалық ұйымдар, микроқаржылық ұйымдар, коллекторлық агенттіктер, кредиттік серіктестіктер, ломбардтар, айырбастау пункттері сары және жасыл аймақтарға, аймақтардағы филиал бойынша штат санының кемінде 30% қызметкерлерін қашықтан жұмыс істеу нысанына ауысуын қамтамасыз ету қажет. Сонымен қатар бұл қаржы ұйымдар жұмыс кестесі орнатылған ішкі тәртіп бойынша жұмысты атқарады. Осыны ескеру қажет. Сонымен қатар қаржы ұйымдарына қызметтерді онлайн режимде барынша көрсетуді қамтамасыз ету, банкоматтарды қолма-қол ақшамен уақытылы қамтамасыз ету, халыққа қызмет көрсеткен жағдайда күшейтілген санитарлық дезинфекциялық режим шараларын қатаң сақтауға бұйырылған. Облыста 17 екінші деңгейлі банк филиалдары жұмыс істейді. Сондай-ақ 17 сақтандыру компаниясының филиалы, 15 ломбард, 15 кредиттік серіктестік, 3 микроқаржылық ұйым бар. Ал аталған ұйымдардың қызметіне көңілі толмаған тұрғындар Асау Барақ көшесі нөмірі 45-ші мекенжайда орналасқан қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің қалалық өкілдігіне шағымдана алады. Агенттік басқармасының бастығы бір жылда 1000-нан аса шағым түсетінін атап өтті. Әлия Мырзағалиқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік.